ішкі істер министрлігі еліміздің жеті халықтан қару сатып алмайтын болды өйткені заңсыз сақталған қаруды сатып алуға бөлінген 86 миллион теңгеден астам қаражат таусылған министрлік мәліметінше акция нұрсұлтан шымкент қалалары мен ақмола қостанай түркістан батыс және солтүстік қазақстан облыстарында тоқтатылыпты шара 21-25 жиырма сәуір басталып еді 3 ай ішінде тұрғындар өз еркімен мың екі жүз атыс мен он мыңға жуық патрон тапсырған оларға 85 миллион теңге берілген